Қазір инновацияның кілті ғылымда, сондықтан Талдықорғандағы инноваторлар зерттеу орталығының жас өнертапқыштары ауыл шаруашылығы саласында жаңа технологияны іске қосты. Көкөніс пен жеміс-жидекті жуып, ұнтақтап, кептіріп және ұзақ уақыт сақтауға арналған кешенді қондырғы жасап шығарды. Бұл қондырғыны жасап шығаруға 2 жыл уақыт кеткен. Жоба дайын болған соң жас ғалымдар Алматы облыстық жастар саясаты басқармасы инновациялық жаңа технологиялар бойынша жариялаған байқауына қатысып 4 миллион теңге грант ұтып алған. Нәтижесінде қағаз бетіндегі жұмыстарын нақты іске асыруға мүмкіндік туды. Инновациялық технологияға құрылған жоба 4 түрлі қызмет атқарады. Жиналған өнімді жуады, ұнтақтайды, кептіреді, қаптайды. Әзірше кесу мен кептіру кезеңі іске қосылды. Кешен іші күн сәулесінен энергия жинайды, ал көкөністер тез кебу үшін кешеннің сырты полигал деген материалдан жасалған. Нәтижесінде туралған өнім бір тәулікте кебеді. Қондырғы сағатына 400 келі көкөністі турай алады. Ал кешенде бір тәулікте 650 келі жеміс-жидек қағын кептіруге болады. Ең бастысы, өңделген өнім табиғи құнарын жоғалтпайды. Жерде ең басты мақсат бұл жобаның, яғни кішігір шаруа қожалықтарының, яғни өнімділігін арттыру былайша айтқанда, өнімді шығару, өңдеу. Бұл жерде пока өңдеу процесі кептірумен ғана шектеліп тұр, ал негізі өңдеу процесі бұдан да кең ауқымды қолданыста болады. Оның біз тағы да әлі жаңа технологияларын жаңадан қолға алып жатырмыз, жаңа жобалар бойынша. Оны әлі жетілдіреміз болашақта. Биыл жобаның көлемі жаңа ұлғайды 15 миллионға дейін. Ендігі кезекте геометриялық прогрессиямен бұл жобаға қатысушылардың да саны, жобалардың сапасының да саны, Жетісу өңірінің ауыл шаруашылығы саласының, соның ішінде инновация саласының және кәсіпкерлік саласының жастар арасында ауылдық жерлерде дамуына үлкен үлесі болады деген сенімдеміз.